Полицейлердің әдебиетті заңсыз сату фактісінің жолын кесті. Түркістан облысы полиция департаменті экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасы мен Түркістан қалалық полиция басқармасының қызметкерлері бірлесіп, жедел профилактикалық іс-шаралар барысында діни әдебиеттерді тиісті рұқсатсыз, яғни заңсыз сату фактісін анықтаған. Нақтырақ айтсақ, полицейлер облыс орталығындағы базарлардың бірінде діни сипаттағы 13 тана кітапты тиісті рұқсатсыз сату деректерін анықтаған. Тәркіленген әдебиеттерді Түркістан қаласының дін істері басқармасына сараптамаға жіберді. Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңнамасын бұзу бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Түркістан облысы полиция департаменті экстремизмге қарсы қимыл басқармасы қызметкерлері Түркістан қаласы орталық базар аумағында діни әдебиеттерді заңсыз сату дерегін анықтады. Аталған факт Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 490-бабымен хаттама түзіліп, алынған заттай дәлелдемелер сараптамаға жолданды.